Армысыздар, құрметті менің тыңдармандарым! Арнама қош келдіңіздер! Арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Әңгімені басынан бастайыншы, дейді менің кейіпкерім. Менің 2000 жылғы қызым бар, жақында күйеуге тиген. Негізі өзінің сөйлесіп жүрген жігіті бар еді. Мына бір жұмысқа тұрғалы осы бір жігіт көлігімен үйге дейін әкеліп тастап жүрді. Ерке, мына жігіт кім? Ол неге сені үйге дейін әкеліп тастап жүр дегенімде, Жансая деген құрбымның досы ғой, уайымдамаңыз, ол өте жақсы бала деген соң үндемей қоя салғанмын. Енді бұл бала күніге үйге келгіштеп кетті. Қызыма тағы айттым. Қызым, мына бала бекерден бекер келіп жүрген жоқ. Өзіңнің жігітің естісе не болады, дедім. Содан соң қызым ол баламен сөйлесіп, түсіндіріп айтыпты. Қайтып оны біразға дейін көрмедім. Солай арада бірнеше күндер өте берді. Бір күні қызым, мама, мен күйеуге тиемін дейді. Ойбай, кімге деппін? Қанатқа, дейді қызым. Өзіңнің жігітің ше? Ұрсып қалдық. Адам деген бір ұрысқа бола осылай бірден шешім қабылдай ма? Сен бұл баланы сүймейсің ғой, оның үстіне жақында ғана таныстыңдар десем, мама, ол жақсы бала, намаз оқиды, салмақты, ең бастысы мені жақсы көреді. Сен ше, сен оны жақсы көресің ба? Иә, жақсы көретін сияқтымын, дейді сенімсіз. Бірақ өте жақсы бала, намаз оқиды, ішімдік ішпейді, темекі шекпейді, артық сөзі жоқ, үй ішімен намазхандар екен. Ал Асылжанның аздап ұрттайтыны бар, сонысы маған ұнамайды. Оның үстіне ол өте дөрекі сөйлейді, алыста болса да мені үнемі бақылауда ұстағысы келеді, деді. Жарайды, қызым, өз жүрегіңнің қалауын тыңда, жас емессің, 20-дан асып жатсың, оң-солыңды білетін шығарсың, деп келісімімді бердім. Апыл-ғұпыл тәтті шай өткізіп, қызды алып қашатын болып келістік. Өйткені ұзатып шығарып салуға менің жағдайым да жоқ еді. Сонымен қызым сол үйге келін болып түсті. Ертесіне қызым маған хабарласқанда мен айттым, қызым, сен енді бұрынғыдай ерке қыз емессің. Ата-енең бар, күйеуің бар, өз отбасың бар. Беймезгіл маған хабарласа берме, ұят болады. Бір жақтың сөзін екінші жаққа тасыма. Телефон көп шұқылама, одан да үй тірлігін істей бер деп қызыма түсіндірдім. Ол жарайды, мама деп түсінді. 2-3 күн өтті, қызымнан хабар жоқ. Бір апта өтті. Өзім телефон соғайын десем, ыңғайсызданамын. Хабарлама жазсам, бармайды. Бір күні жайсыз түс көрдім. Қызым мола жақта жалғыз өзі жүр екен. Бет аузын тұмшалап алған, түрін көре алмаймын. Айқайлайын десем, даусым шықпай қиналамын. Түс түлкінің боғы деп жақсылыққа жоритын қазақпыз ғой, сағынғаннан болар деп мән бермедім. Ертесіне дәл сол түс айнытпай, қызым жалғыз өзі қараңғы жерде оранып алып жүреді. Мына жақта қызыма қолымды созсам жете алмай қиналамын. Түн ортасында су тер болып оянамын. Ертесіне таңертең 9-да қызыма хабарластым, көтермейді. 5-6 рет хабарлассам да көтермейді. Енді мен анық қорқайын дедім. Бір кезде құдағиыма хабарластым. Құдағи, қалайсыз? Менің қызым аман ба өзі? Қанша күннен бері хабарласа алмай жатырмын, деймін. Иә, бәрі аман-есен, алаң болмаңыз. Үйден қонақ үзілмей, қолы тимей жатқан болар, дегенде барып, ух дедім. Қызыма телефонды беріңізші, даусын естейін, сағынып кеттім дедім. Бір кезде қызым алып, алло дегенде мен басқа дауыс естідім. Менің қызым емес, басқа біреудің даусы сияқты. Себебі еркемнің даусы саңқылдап қалған, тез-тез сөйлейтін. Алло, мам, деп жарқ ете қалған дауыс жоқ. Қорқып тұрған адамның даусындай. Ана шіркіннің жүрегі ешқашан алдамайды ғой. Ерке, қалың қалай, Неге даусың біртүрлі болып тұр десем, бәрі дұрыс, мама, уайымдамаңыз деп құдағиға бере салды. Мен түкке түсінбеген күйде қалдым. Құдағиым да жақсы деді да тұтқаны қоя салды. Сенесіз ба, сол түні түнімен ұйықтай алмадым ғой. Қызымның ақырын ғана даусы құлағымнан кетпейді. Сол түні тағы да жайсыз түс көріп шықтым. Бұл жолы күндегіден де сұмдық түстер. Қызым сел суға ағып бара жатқандай, түрі көрінбейді, тек қолын созады маған. Мен де қолымды созсам өте алыста. Айқайлайын десем даусым шықпай тағы да қиналдым. Ертесіне тұра салып такси шақыртып қойдым. Құдағиға звондап, құдағи, мен сіздердің үйлеріңізге барайын деп жатырмын. Такси шақырып қойдым. Үйіңізге кірмеймін. Қызымды көремін да қайтамын. Менің жүрегім тынышталмай жатыр дедім. Құдағи, сіз әлі шықпай тұрыңыз. Мен қазір намаз оқып болып, сізге өзім хабарласамын. Таксиіңізге айтыңыз, келмей-ақ қойсын деді. Мен одан сайын алаңдасам да, құдағидің келесі хабарласқанын күттім. Құдағиым түнгі 10-дарда бірақ хабарласты. Құдағи, сіздерге айтпай-ақ қояйын деп жүрген едік, бірақ сіз келемін деген соң айтпасқа амалымыз қалмады, дейді күмілжіп. Мен шошып кеттім. Не болды, қызым аман ба? Неге күмілжіп тұрсыз? Шындықты айта беріңіз, дедім шыдамсызданып. Ұлым мен келіннің төсегіне дуа жасалған екен. Ұлым қазір қатты ауырып, адам танымай жатыр. Еркені де танымайды. Түнде айқайлап, сандырақтағаннан қызыңыз қатты қорқып қалған. Сол үшін де екеуін бөлек жатқызып жатырмын. Ерке залда менің қасымда жатыр. Қанатты көргеннен дірілдеп қорқа береді. Қазір 4 молда 4 жақтан оқып жатыр. Өткендегіден сәл тәуір болып қалды. Бірде есін білсе, бірде білмейді. Есін жиғанда еркеге мені тастап кетпеші дейді екен. Қызыңызға мамаңның үйіне барып демалып кел десем, бармай жатыр ғой дегенде менің үстіме мұздай су құйғандай болды ғой. Қорқып кеттім. Қызыма беріңізші деп жылап жібердім. Бір кезде қызым, алло, дейді ақырын ғана. Қызым, ботам, еркетайым, жағдайың қалай десем, жақсы, дейді созып. Мен қазір барып сені алып кетемін, деймін бірден. Жоқ, мама, мен ешқайда бармаймын, дейді даусы өзгеріп. Қызым, неге үйге келгің келмейді? Құдағиға да үйге бармаймын депсің. Неге олай дедің? Десем, ауырып жатқан күйеуімді қалай тастап кетемін, мама, ол маған тастап кетпеші деп жалынды ғой, дейді. Иә, сенікі де дұрыс, мен де сені қолдаймын. Бұл да бір Алланың сынағы шығар. Бірақ қанат жазылғанша менің қасыма келсеңші. Бәрібір бөлек жатып жүрген екенсіңдер. Мен сені ажыратып алмаймын ғой, десем, жоқ, мама, бармаймын дедім ғой, деп тұтқаны қоя салды. Ал уайым, не істеймін, ешкімге айта алмаймын. Ертең күйеу балам жақсы болып кетсе, бәрі саусағымен шығып көрсете ма деп ешкімге айтқым келмеді. Бірақ содан кейін күніге қызыммен сөйлесіп тұрдым. Бірақ бұрынғыдай әңгіме айтпайды, қасында біреу тұрғандай. Бір күні үйіндегілер Жетісайға молдаға кеткен екен. Қызымыз екеуміз бір сағаттай сөйлестік. Мама, мына үйден қатты қорқамын дейді. Онда сені алып кетейін да, рұқсат берші, ертең қанат жазылса қайтып барасың деймін. Жалынып. Жоқ, мама, мен оған уәде бергенмін, оны тастап кете алмаймын дейді. Сонымен арада бір апта өткенде қызыма хабарлассам, мама, бізге ешқандай дуа жасалмаған дейді молда. Қанаттың ішіне жын кіріп кетіпті. Әскерден келгенде достарымен қыдырып жүріп, жаман жерді басып қойған екен. Ол шоколадты көп жейтін еді. Сол ішіндегі жын тәтті жегізіп жатыр депті молда, дейді қызым. Ал одан сайын қорқайын. Қызымды зорлап алып кете алмаймын. Күйеу балама молда айтыпты, ішіндегі жын әйел екен, сен оны тәттімен баптап жатыр екенсің. Ол сен үйленбей тұрып ішіне кірген, ал сен үйленген соң шыққаны, ол сені қызғанып жатыр. Ертең оразада Олар ұйықтайды, сол кезде оқып қайтарамыз депті. Содан бір ай оразада күйеу балам жақсы жүрді. Ораза біткен соң ауруы қайта басталды. Бір күні Астанадағы екінші қызым келді. Мама, Еркені қатты сағындым, бауырым екеуміз барып келейікші деген соң жібердім. Бірақ құдағиға алдын ала ескертіп қойдым. Олар кешке барған. Ертесіне сағынышымыз басылмады, тағы бір күн жатайықшы деген соң мақұл дегем. Түс қайта Астанадағы қызым хабарласып, мама, біз қайтатын болдық, мына үй бізді қуып жатыр дейді ғой. Ойбай, қуған нес? Қалай сонда десем, мама, үйге барған соң айтамын деп тұтқаны қоя салды. Үйге келген соң кіші қызым, мама, ана үйде Ерке бақытсыз екен, ол үй бар ғой, тура мола сияқты мама. Есіктен кіргеннен айналаға Алла туралы жазып тастаған. Азаннан кешке дейін сүрелерді бақыртып қойып қояды екен. Үйінде 11 адам тұрса да дыбыстары шықпайды. Бәрі өз бөлмелеріне кіріп, Құран жаттап, таспих тарта береді екен. Үйінде шыбынның ғана даусы естіледі, өзара сыбырласып сөйлеседі екен. Сіз берген нан мен тәттілерді итке тастап жатқанын көрдім. Мама, ол үй бір түрлі екен. Еркені көрсеңіз ғой, мүлдем басқа адам болып қалыпты. Жөтелсем де селт ете қалады дегенде мен тез киініп жолға дайындала бердім. Еркеге хабарлассам көтермейді. Хабарлама жазып жібердім. Қазір мен барайын деп жатырмын, дайын отыр деп жаздым. Арада 5 минут өтпей құдағи хабарласып, құдағи, қалайсыздар дейді түк болмағандай. Қазір біз сіздердікіне барайын деп жатырмыз. Еркенің кеше бауырларына деген сағынышы басылмапты, сізді де сағыныпты деді. Барамын деп отырған мен мынадан кейін мысым басылып қалды. Өздерінің келгенін күттім. Шыдай алмай далада күтіп отырмын. Бір кезде келді. Қақпаны ашып қойғанмын. Сонда да олар көліктерін сыртқа қалдырып, өздері кіріп келе жатты. Мен қызымды көргенде талып қала жаздадым. Сенесіз ба, түрі бір тура зомби сияқты ғой. Сұп-сұр, ап-арық, сәл еңкейіп қалған. Аяғын да зомби сияқты сүйретіп келеді. Көзі шиша сияқты, нұры жоқ көзінде. Мен оны құшақтаған кезде қу сүйек қой. Не бәрі 2 айдың ішінде неліктен бұндай күйге түскені мен үшін жұмбақ. Сонда да әдептен озбай өз-өзімді ұстап үйге кірулерін өтіндім. Жоқ, құдағи, үйіңізге кірмей-ақ қояйық. Әлі құдалық шақырылысқан жоқпыз ғой, ұят болар дейді сызылып. Ең болмаса даладағы тапшанға отырыңыздар деп тапшанға шығардым. Бұл жерде ашумен емес ақылмен шешуді жөн көрдім. Қызыма зияным тимес үшін бір амалын тауып, оны жібермеуім керек. Мыналар сау адамдар емес. Хиджаб кимесе де теріс ағымға кіріп кеткен сияқты. Өйткені алдына қойған асты түртіп алмайды ғой. Шайды да ұрттаған құсап ерніне тигізіп отыр. Бірақ ішпейді. Нан үзіп алмады енесі. Қызым бір қуыс болып енесінің қасында отыр. Ашаршылықтан келген адам сияқты. Нанды аузына асайды кеп. Бір кезде мектепте оқитын кіші ұлым жүгіріп келіп, қасыма отыра қалып, маған аяғы тиіп кетті. Мен әй деп қалып едім, қызым селк ете қалды, ұйқысынан шошып оянғандай. Жан-жағына қарайды. Жайлап тұрып үйдің ішіне кіріп, апама, яғни әпкеме хабарластым. Алло, тәте, үйге келесіз ба? Еркелер келіп еді, қызымның түрі ұнамай жатыр маған, оған бірдеңе істеп қойған сияқты. Тәте, мен қызымды ол үйге жібермеймін, қазір сізде солай айтыңызшы деймін жалынып. Үнемі мені қолдап, көмектесіп жүретін апам, қазір барамын, қызды жібермей тұр, деді. Мен 4 баланың анасымын. Күйеуім осыдан 10 жыл бұрын жүрек талмасынан қайтыс болған. Ақерке үлкен қызым. Біз оны еркелетіп, Ерке деп атап кеткенбіз. Әкесі марқұм сондай қатты жақсы көретін еді. Ал екінші қызым мен үшінші ұлым студент. Кіші ұлым мектепте оқиды, яғни 2 қыз, 2 ұлым бар. Күйеуім жақ көмектесіп тұрмаса да сәлеміміз түзу. Той-томалақ, өлім-жітімде болмаса, былайша көп араласпаймыз. Алматының шет жағында тұрамыз. Әкелері жоқ болса да, ешкімнен кем қылмай өсірдім деп ойлаймын. Жаңағы келем деген әпкем ғана маған көп көмектесіп тұрады, туған анамдай. Өз анам ерте қайтыс болып кеткен. Алматының ортасында 3 бөлмелі пәтеріміз болатын. Күйеуім екеуміз маңдай терімізбен тауып, базарға шығып жүріп тірнектеп жинаған ақшамызға осы 3 бөлмелі пәтерді алғанбыз. Күйеуім қайтқан соң бауырлары үйді алып қоямыз деп шапқылаған кезде осы апам олармен сайысып жүріп мені құтқарып қалған. Кейін ол пәтерді сатып, қаланың шетінен шағын үй әперіп, қалған ақшасына дүкен ашып берген. Апамның осы жақсылығын ешқашан ұмытпаймын. Апам өте әділ, қатал болса да сондай мейірімді. Сол үшін де ең бірінші осы апама хабарластым. Қызым былай шыққан соң жайлап түсіндірдім. Ерке, мен сені бүгін жібермеймін, 1-2 күн қасымда бол, сағындым десем, жоқ, мама, кетуім керек, Қанат ренжиді. Қазір қайтамыз, дейді асығып. Даусы да басқаша, өзінің даусы емес сияқты. Қорқып тұрсам да шошытып алмайын деп, қызым, қазір апаларың келеді, олар да сені сағыныпты, ең болмаса бір күнге қалшы. Енең мен күйеу балаға өзім айтамын деп жалындым. Сыртқа шыққан соң құдағиға қарап, Ерке бүгін менің қасымда қалады, дедім қатқыл дауыспен. Неге? Деді ол да дауысы өзгеріп. Апаларым келе жатыр, сағынып қалған шығар, мауқы басылсын. Жоқ, құдағи, Ерке қазір менімен қайта берсін, кейін бір реті келгенде жіберемін, дейді ол орнынан тұрып. Қаным басыма шапты, сонда да қызымды шошытып алмайын деп, құдағи, қызым бүгін менімен қалады дедім ғой, дедім көзімді аларта қарап. Ибай, құдағи-ау, не болды сонша? Мен де керек қылып тұрған жоқпын қызыңды. Оказывается, Ерке екен ғой, менің балама дуа жасаған, Жетісайдағы молда солай айтты. Шашын қиып молаға апарып көмген екен, шашын алып тастаңдар деген соң, шашын тықыр қылып алып тастадық, дей бергенде шыдай алмай орнымнан қарғып тұрдым. Қызым қорыққаннан екі қолын басына қойып, мені ұрып жібереме дегендей бұғып қалды. Тағы да ашуымды басуға тырысып, түсінбедім, сіз не деп тұрсыз? Дедім сабырлы үнмен. Бар ойым қызым шошып қалмасын деп тұрмын. Менің түрім бұзылып кетсе керек, құдағи бірден сөзінен айнып, Жетісайдағы молда солай деді. Әрине мен сенбедім оған, Ерке ондай емес қой, ол менің жаным ғой, қалайша Еркемді сондайға барады деп айтып отыр екен, деп өзгеріп шыға келді. О, тоба, не деген екі жүзді адам деп таң қалдым. Дәл сол сәтте апам кіріп келді қақпадан. Мен апаммен амандастым да үйге жүгіріп кіріп кеттім. Апам көпті көрген адам ғой шіркін, ештеңе айтпасам да менің түрімнен-ақ бәрін түсініп қойды. Еркемен амандасқанда реңін көріп тіптен еңіреп жылады. Құдағи амандасып болған соң, құдағиға айтып түсіндіріңізші, Еркені бүгін жібермеймін деп жатыр. Ел жұрт не дейді ертең? Баласы ауырып келінін төркініне апарып тастапты демей ме? Деп отыр ғой. Апам адуынды кісі, және бір-ақ рет сөйлейді. Оның көз қарасының өзінен бәріміз қаймығамыз. Әй, құдағи, бүгін Ерке бармайды дедік қой, неменеге мыжи бересің? Сенің ел жұртыңның сөзіне түкіргенім бар. Сендерге адамнан бұрын сөз маңызды екен ғой. Не істегенсіңдер мына қызға? Тірі қуыршақ құсап қалыпты ғой мына қыз, деп қызыма қарады. Ол байғұс бүріскен күйі отыр, қимыл жоқ. Екінші қызым оны құшақтап отыр. Ал енді не үшін келген себебіңді айт. Сен мені сағынғаннан келіп отырған жоқсың білемін. Қане жөніңді айт та, тайып тұр бұл жерден. Дегенде құдағидың аузына құм құйылды. Негізі келген себебі қызың менің ұлыма дуа жасапты деп айтайын деп келген ғой. Апамның ашуынан қорқып, кешегі тірлігіміз үшін кешірім сұрайын деп келген едім. Құдаша мен құда балаға қайтыңдар дегенім, күйеу балаларыңыздың айқайлап, сандырақтағанын көрмей-ақ қойсын дегенім ғой. Қорқып қала ма деп, дейді сасқалақтап. Екінші қызым, біз жездеміздің ауруын көру үшін бармадық қой, бауырымды сағынған соң бардым. Апа негізі ерке кетпеңдерші деген соң тағы бір күн қалғымыз келген. 1,5 айдан бері Ерке ұйықтамапты. Мені тас қылып құшақтап ұйықтады ғой апа, деп ол да жылап жіберді. Күйеу балада үн жоқ. Басын салбыратқан күйі пияладағы шайын ішкен адам құсап бетін жауып отыр. Сонымен апам екеуін де қуып шықты. Енді Ерке ол үйдің табалдырығында аттап баспайды. Болды осымен, әңгіме бітті, деп апам қақпаны тарс жауып алды. 2-3 күн қызым маған өкпелеп сөйлемей жүрді. Кішкене өз-өзіне келсін. Қызды қинама, сәті келген кезде өзі бәрін айтып берер. Бірақ көзден таса қылмаңдар. Үйден қашып кетіп, немесе өз-өзіне қол жұмсауы мүмкін. Сол үшін үнемі қасында бол. Сәл есін жинаса, үлкен молдаға апарып оқытармыз. Қазір қинап апарсақ, одан сайын ушығып кетер, деп апам қайтып кетті. Бір аптадан соң қызым есін жия бастады. Келген күннен бастап 3 күн ұйықтады ғой. Қорқып кеттім, көрпесін бүркеніп алып ұйықтай берді. Тамақ жеуге әрең тұрғызамыз. Ұйқысы қанып, есін жиып, бетіне қан жүгіріп, көзі ашылып қалды қызымның. Бір аптадан соң әңгімеге тарттым. Ол кезде екінші қызым Астанаға қайтып кеткен. Ерке екеуміз кешке серуендеп жүріп, ақырын сұрай бастадым. Қызым, маған ештеңе жасырмай айтшы, ол үйде не болды? Деймін жай ғана. Мама, сіз шыдамсыз адамсыз ғой. Мен қазір айтсам, оларға барып айқайлап кетесіз. Одан да ештеңе айтпай-ақ қояйыншы, дейді төмен қарап. Қызым, уәде беремін, оларға ештеңе демеймін. Тек сен сол 2 айда не болғанын айтшы, соншама азып-тозып кететіндей не жағдай болды, деймін шыдамсыздана. Жарайды, айтамын, бірақ сіз де уәдеңізде тұрыңыз, оларға ұрыспаңыз. Мен Қанатпен ажырасқым келмейді, осыны ұмытпаңыз. Ол өте жақсы адам, тек мамасы, деп тоқтап қалды. Не мамасы? Мамасы не істеді саған? Деп даусым шығып кетті. Қызым маған өкпелі көзбен қарап, уәде бердіңіз ғой дегендей аузы бүртиіп қалды. Болды, болды, қойдым, кешір, тек ештеңе жасырмай айтшы, дедім құшақтап. Екеуміз саябақтағы орындыққа отырып алдық. Қызымның ойлы көздері алысқа кетті. Үндемей отыр. Мен де үндемедім. Бір кезде, мама, менің әкем тірі болғанда, олар мені былай басынбас еді, деп бастады әңгімесін. Үлкен абысыным Айжан бар ғой, соның әкесі сондай қатал екен. Енем сол құдасынан жаман қорқады. Абысын мен қайнағам жұмыс істейді. Азанда кетеді, кешке келеді, үйдің тірлігіне қолының ұшында тигізбейді, тіпті шай ішкен кесесінде жумайды. 2 келін бір үйде тұрамыз. Ол ханшайым сияқты, ал мен сол үйдің күңі сияқтымын. Азаннан кешке дейін үй тірлігін істеп жүре беремін. Жұмыстан қашпаймын ғой, 9-шы сынып бітіргеннен бері еңбектеніп келемін емес пе? Бірақ екеумізді алалағаны жаныма батады. Менің әкем жоқ болған үшін солай жазалай ма деп ойладым. Әкемді мен өлтіріппін ба? Неге адамдар тек жағдайымен түр әлпетіне қарап, төркініне қарап бөледі? Мені бөлектегендері айтпаса да білініп тұрады. Келін болып түскен соң 10 күннен кейін Қанат ауыра бастады. Бірінші басым ауырады дей берді. Бір күні ұйықтап жатсам, Қанаттың айқайлаған даусынан шошып ояндым. Түріне қарасам, көздері ойнақтап, бір нәрседен қатты қорыққан сияқты аспанға қарап қолын созады. Әне, әне, келе жатыр, анау 3 адам, маған жақындап қалды, деп жан даусымен айқайлайды. Бәрі бөлмемізге жүгіріп келді. Мен қатты қорыққаным соншама қозғалуға шамам келмей қалған. Енем бисмилласын айтып, дұғаларын оқып жатыр. Абысын мені зал жаққа алып кетті. Бір кезде күйеуімнің жылаған даусы естілді. Не керек, сол түні ұйқы бетін көрмедік. Ертесіне күйеуімнің қасына жақындамақ түгілі бетіне қарауға қорқамын. Кешегі ойнақтаған көздері есімнен кетпейді. Енеме айтып едім, мені өзінің қасына жатқызды. Атам вахтада жұмыс жасайды. Сонымен Қанат бірде сау, бірде ауру. Сау кезде мені тастап кетпеші деп жалынады. Неше түрлі молдаларға апарды, бірақ нәтиже жоқ. Көзіне біреулер елестеп, біресе жылап, біресе күліп, түсініксіз жағдайлар болатын. Бәрі сол Жетісайдағы молдаға барып келгеннен кейін басталды. Ол жаққа барып келгеннен кейін енемнің көз қарасы әлі есімнен кетпейді. Сондай өшпенділік көзімен қараған еді. Сен менің баламды дуалапсың ғой, дуакеш, үндемей жүріп, бәрін бүлдіріп жүрген сен екенсің ғой дегенде мен түсінбей қалдым. Мама, не деп тұрсыз, қайдағы дуа, дуа деген не өзі деп түсінбей қалдым. Иә, түк түсінбей қал, неменеге өтірік көлгірсіп тұрсың, айт шыныңды, қай жерге жасаттың дуаны деп айқайлағанда қорқып кеттім. Мама, енем қайдағы дуаны айтып отыр, мен солай жасайды дегенге сенесіз бе деп қызым сұрағанда, мен өз теріме өзім сыймай жынды болып кете жаздадым. Дәл қазір барып құдағидың шашын жұлсам ба екен деп жұдырығымды тас қып түйіп отырмын. Бірақ сөйлеуге болмайды. Қызымды әрең дегенде сөйлеткенде қазір бірдеңе десем мүлдем ештеңе айтпай қоюы мүмкін. Өз-өзімді қолыма алып, жоға қызым, қайдағы дуа, сен ондайға бармайсың ғой, олар арамза молдаға барып шатасып жатқан болар деген сөзді айтқаныма өзімнің жыным келіп отыр. Бірақ қызым үшін аяғына дейін тыңдауым керек. Ары қарай не болды, асықпай айта бер деп жүзіне қарадым. Сол күннен бастап маған күн бермейді енем. Ол үйдің көңілсіз аурасынан қысылып жүргенім бар, күйеуімнің ауруы, енемнің түртпектегені бәрі қосылып, мен ұйқыдан қалдым. Білмеймін, ұйқым келіп тұрса да ұйықтай алмаймын. Көзімді жұмып ұйықтап жатқан сияқтымын, бірақ санам ояу. Қазір ұйықтасам, күйеуім кенеттен айқайлап кетеме деп қорқып жатамын. Бір өзімді залға жатқызып қойды. Тамақ та жасатпай, дайындап берген шайымды да ішпей қойды. Бұл үй шынында да мола сияқты, ешкім ешкіммен сөйлеспейді. Сәл қолымыз босап қалса, сүре жатта, таспиқ тарт, Инстаграм қарағанша уағыз тыңда деп тыныштық бермейді. Есіктің алдынан біреу өтіп жатса, анау неменеге жүр, дуа жасауға келген шығар, деп көшедегінің бәрін дуакеш қылып қойды. Көршінің үйінен шай ішпейді, нан ауыз тимейді, тіпті тойдан келген сарқытты да итке береді екен, балаларына да солай үйреткен. Қысқасы, ол үйдің бәрі тек енемнің бұйрығымен жүреді. Ол жат десе жатады, тұр десе тұрады. Балаларының бәріне намаз оқытып қойған. Мама, мен де бұрыннан намаз оқимын ғой, бірақ мынандай санасы уланған адамдарды бірінші рет көруім. Бұл үйде Алладан басқа әңгіме айтылмайды. Бір жерге барып көрген білгеніңді айтайын десең, енем олай айтпа, күнә болады, оның үйінен тамақ жеме, харам деп тыйып тастайды. Одан кейін әңгіме айтуға да қорқып қаласың. Бұл үйде тек атам ғана намаз оқымайды. Атам өте жақсы адам, бірақ бақытсыз, деп Еркемнің көңіл күйі түсіп кетті. Атасын жақсы көретіні байқалады. Құлыным кіп-кішкентай болып, 2 айда сонша есейіп кеткеніне таң қалдым. Бір кезде сөзін қайта жалғастырды. Атам байқұс вахталық жұмыс істейді. Бір ай істеп, бір ай демалады екен. Миллиондап тапқан ақшасын бір тиынын жаратпай енеме санап береді. Сонда да енеме жақпайды. Жұмыстан келсе де үйде болмайды. Басқа жұмысқа кетіп қалады. Жексенбі күні такси болып кете салады. Ең бастысы, мына үйде болмаса болды. Меніңше, ол үйден қашып жүреді. Өйткені енем оған да тыныштық бермейді. Арасында 100 грамдататын әдеті бар, бірақ салынып ішпейді. Соны енем бетіне басып, жағасынан алады. Үйге кіргеннен, «Ой, алқаш, келдің бе? Одан да намаз оқымайсың ба?» Жұрттың еркектері намаз оқып дәретін алып жүреді, Ал сен кәпір, арақтан аузың құрғамайды. Сен ішсең, менің намазым қабыл болмайды. Балаларыңнан үлгі алмайсың ба? Деп миын жеп қояды. Байғұс атама жаным ашып кетеді. Әрине, сондай сөздерден кейін үйден қашып кетеді. Енем тіптен қасына жатпайды екен. Екеуі екі тамда жатады. Бұл үйде Қанат пен атам ғана жақсы адамдар. Ана екі қайнағам мен қайным енеме ұқсап қалған. Күніге дін туралы уағыздар миына құя берсең, кез келген баланың санасы уланады ғой. Анау болмайды, мынау болмайды деген тыйымдары өте көп. Тіпті судың өзін артық жаратқызбайды. Үйде аристон болса да, далаға дәрет алыңдар, суды ысырап қылмаңдар, дейді. Артық шомылуға қорқамыз. Бірдеңе болса, Алланың қалауымен болды. Алла солай қалап тұр, амал жоқ. Алла бәрін өзі реттейді. Бір Аллаға сен, басқа ешкімге сенбе, дей береді. Олардың айтуы бойынша Қанаттың ауруы да Алланың қалауы екен. Алла сол ауруы арқылы менің кім екенімді көздерін шұқып көрсетіпті. Қайта дер кезінде белгі беріпті. Әзірге саған бала тууға болмайды деп баламды да түсіріп қойды. Дегенде мен, тоқта, тоқта, қайдағы бала? Сенің балаң түсіп қалды ма не? Деп шошып кеттім. Иә, мама, 1,5 айлық балам түсіп қалды. Аяғым ауыр екенін тест арқылы білгенде қатты қуанып едім. Бірақ енем қуанбаған сияқты. Өзімнің балам ауырып жатқанда қайдағы бала деген еді. Бір күні түнде құптан намазын оқиын деп жуынатын бөлмеде дәрет алайын деп жатсам, қайным келіп, далаға алмайсыз ба, жылы суды құрта бермеңдер деп еді ғой мамам, дейді. Даладан қорқамын десем, маған айқайлап кетті. Үйде ешкім жоқ еді, Қанатты молдаға алып кеткен. Сол қайныммен ұрысқан күні ішім қатты ауырып, астымнан бірдеңе лоқ етіп түскендей болды. Әжетханаға кіріп қарасам, ұйыған қан екен. Ішім қатты ауырып, жылап-жылап жатып қалдым. Бірақ сол кезде дәрігерге де апармады. Енем келгенде айтып едім, ештеңе етпейді, Алланың қалауы сол шығар, деп жатқызып қойды. Дегенде қызым жылап жіберді. Мен мынаны естіп, жынданып кете жаздадым. Ерке, мен қазір барып енеңнің шашын жұламын, деймін орнымнан атып тұрып. Мама, ештеңе демеңізші, уәде бердіңіз ғой. Өткен іс өтті ғой, бәрібір ажыраспайтын болғандықтан дауласудың қажеті жоқ, дейді күйдіріп. Ақерке, сен не деп тұрсың? Сен ол босағаға қайтып бармайсың. Мені де өлсін демесең, ол үйге қайтып барма. Мынандай жағдайдан кейін қалайша ажыраспаймын деп отырсың, деп айқайлап кеттім. Мама, мен атама Қанатты тастап кетпеймін деп уәде бергенмін. Атам өте жақсы адам. Ол маған сәл шыдасаң, бұл үйден бөлек шығарамын. Күйеуіңді алып мына үйден қашыңдар. Ұлымды анасынан құтқар. Ол бекерден бекер ауырып жатқан жоқ. Бала күнінде аттан құлап басына зақым тиген болатын. Меніңше сол жарақат енді қысып жатқан сияқты. Ұлымды тәуіппен молдаларға апара бергенше медицинаның көмегіне жүгінсе болады ғой. Мені тыңдамайды. Көріп жүрсің, ертерек бұл үйден құтылмасаңдар, ажырасып тынасыңдар, деген атам. Сол үшін де мен Қанатты ол үйден құтқарғым келеді. Қанаттың мінезі атама ұқсаған. Тек енемнің сөзіне еріп, дауыс көтергені болмаса. Екеуміз жеке отырып әңгімелесіп қалсақ, енем жүгіріп келіп, мені немесе Қанатты жұмсап жібереді. Екеумізді сөйлестірмейді. Қанат ауырып Жетісайға барып келгелі жақындаспаппыз, яғни енем жақындатпайды. Бір күнде 24 сағат болса, біз 3 минут қана сөйлесеміз. Бір-бірімізді сағынамыз. Бір үйде тұрсақ та алыстап барамыз. Бірақ сол дуа жасалды деген сөзден кейін енем біздің ортамызға түсіп алды, дейді қызым. Онда неге ұстап отыр сені? Күйеуіңнің қасына жатпасаң, бірге отырып тамақ ішпесең, не үшін жібермей отыр, десем, жұрттардың сөзіне бола ұстап отыр мені. Баласы ауырып, келіні тастап кетіпті деп күледі. деген сөзін естіп қалғанмын. Сонда мені тек үйінің тірлігіне бола ұстап отыр екен. Өткенде осы жаққа келердің алдында тағы бір молдаға барғанбыз. Мені де алып барды сол кезде. Енем менің көзімше, баламды мынау дуалапты, соны қайтара аласыз ба? Дейді ғой. Сонда молда күліп жіберіп, сіз не деп отырсыз? Мына қыз періштедей тап-таза ғой, қалай ұялмай айтып отырсыз мына сөзді? Қайта сіз осы қызға аудармақшы болыпсыз ғой, деп ұрсып берді. Қызымның мына сөзін естіп, шошып кеттім. Тоқта, тоқта, сені де оқытуға апарды ма не? Деймін шыдай алмай. Иә, мама, Жетісайдағы молдаға екінші рет барғанда мені де апарды ғой. Қанат екеуміздің басымызды тақап қойып, иығымнан сілкіп отырып оқыды ғой, деп отыр. Ерке, енді мынаған шыдай алмаймын мен, дедім телефоныма жабысып. Қызымның хабарласпа дегеніне қарамай, құдағиға телефон соқтым. Құдағи, Еркені оқытуға не үшін апардыңыз? Десем, баламның айқайлағанынан шошып қалған соң оқытып жіберейін дегем, дейді тұтығып. Сіз менің қызыма дуаны аударам деп бастарын түйістіріп қойып оқытыпсыз ғой. Кім ол молда? Маған мекен-жайын беріңіз. Мен қазір барып оны сотқа берем, быт-шытын шығарайын. Оның сандырағы қызымның өмірін қор қылды ғой, деп жатқанда тұтқаны қоя салды. Қаным басыма шапты. Қайта хабарлассам көтермейді. Арада 20 минут өтпей қызыма Қанат хабарласып ұрсыпты. Далада отырсам, жүгіріп келіпті ботадай боздап. Мама, енемді үй ішімен соттатамын дедіңіз ба не? Неге олай дейсіз? Қанат екеуміз ұрсып қалдық, деп жылап тұр. Әй, мен тек молданы соттатамын дедім ғой. Мама, енемнің құйтырқылығында сөз жоқ. Таза әртіс ол. Алдында маған ауылыңа барып кел деп алады да, мен киініп жатсам, Қанатты қайрап жібереді. Қанат, мен ауырып жатқанда сен қыдырып жүресің ба? Десе, көңіліне қарап ешқайда бармай қоя саламын. Шықсам, ауылыңа бармадың ба не? Деп түк болмағандай көлгірсейді. Мені түк білмейді деп ойлайды, бірақ бәрі соның ісі екенін білемін, дейді қызым. Таң қалдым. Алдында тәтті шайда кездескенде бізге құда-құдағи да ұнаған, тіпті көпті көрген апам да ұнатып, жақсы адамдар сияқты деген. Төгіліп қалған көйлек киіп, басына аппақ орамал тартып алғаны сондай әдемі жарасып тұр еді. Намаз оқимыз, үй ішімізбен намаз оқимыз деп қайталай бергеніне де мән бермеппін. Санасы уланғандар екенін қайдан білейін? Адамның сыртқы пішініне емес, жан дүниесіне қарау керек екен ғой. Орыстар айтпақшы, бірінші көз қарас алдамшы дегендей, бір көргеннен адамды танып білу мүмкін емес екен ғой. Бетперде таққан адамдар қаншама мына өмірде. Оларды тіпті өз баласының тағдыры да қызықтырмайды. Біреуге жаманшылық жасап, өз ұрпағына зиян келтіріп жатқанын білмейді. Білсе де ертеңін ойламай, момындарға қиянат жасайды. Қазір қызым үйімде, ол күйеуінен ажырағысы келмейді, мен бармайсың деп отырмын. Күйеу бала да шешім қабылдай алмай, ажырасатын шығармыз, бір айдай бөлек тұра тұрайық, сені қимаймын. Мамам бөлек шықпайсыңдар деп отыр деп, не істерін білмей отыр. Енді бар үміт атасында. Атасы вахтадан келсе, бір шешімін шығарар деп күтіп отырмыз. Қазір қызымның реңі кіріп, көзі ашылып қалды. Маған салса, ол отбасыға жолатқым келмейді, бірақ қызымның көңіліне қараймын. Күйеуін құтқарам дегенге қуанамын бір жағы. Екеуі бір-бірін жақсы көретініне сенімдімін, дейді кейіпкер. Қорыта келсек, меніңше ешқандай да дуа да жоқ, жын да жоқ сияқты. Тек баланы толық тексертіп, дәрігерге қарату керек сияқты. Кейбір аналар өз балаларын қорғаймын деп жүріп, зиян тиіп кететінін білсе ғой. Баласы жігіт болып қалса да, ол үшін шешім қабылдап, әр қадамын бақылап жүру дұрыс емес деп ойлаймын. Жас келіннің сол үйге сіңіп кетуі ең бірінші енеге байланысты. Баласын қызғанатын енелер де бар, бірақ соны өздері мойындамайды. Отырып алып, келінін жамандайды. Менің балам алтын ғой, тек баласын жақсы көріп, келінін бауырына басқысы келмейді. Екеуі бірін-бірі қатты жақсы көріп, өліп-өшіп тұрса, баламның басын айналдырып алған деп шығатын аналар да бар. Жап-жас, бесіктен белі шықпаған қыз дуаны қайдан біледі? Тәуіп, бақсылардың 90%-ы дуа жасалған деп айтады. Неге? Өйткені оларға сол пайда. Дуа десе, сен сол дуаны қайтарып бер деп міндетті түрде айтасыз. Ал ол қып-қызыл ақша. Ұлыңыз үшін барыңызды беруге дайын тұрасыз. Кейіпкеріміздің құдағилары Жетісайдағы молдаға бір жылқының ақшасын беріпті. Әрине, ол молда кінәлі адамды табу керек. Еш ойланбастан мынау деп жас келінді көрсете салған. Оның бір ауыз сандырағы қыздың тағдырын талқандағанымен жұмысы жоқ. Қасиеті бар молдаларда бар әрине. Қайсысы шын, қайсысы алаяқ екенін ажырату қиын. Құдағидің өзі намаз оқып жүріп, ондайларға бару күнә екенін неге білмейді екен? Соны түсінбедім. Аллаға серік қосу демей ме ондайларды? Ал сіз қалай ойлайсыз, тәуіптерге сенуге болады ма? Дуа дегенге сенесіз бе? Назар салып тыңдағандарыңыз үшін сіздерге көп рахмет. Төменге комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер болады. Міндетті түрде тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.